Ақтөбеде бір тәулікте бір айлық мөлшердегі қар жауды. Көктем келгенде табиғаттың тосын мінез танытуы біраз әбігерге салды. Коммуналдық мекемелер түні бойы қар тазалаумен айналысты. Жедел әрекет етпесе қардың соңы су тасқына ұласуы мүмкін дейді мамандар. Сондықтан қала бойынша 23 бригада жұмыс жасап жатыр. Қалада су тасқынына қарсы штаб құрылды. 80 су соратын көлік күндіз-түні дайын тұр. Биыл тасқынның алдын алу шараларына 450 миллион теңге бөлінген, 4000 тонна инертті зат дайын тұр. Қыста қар мөлшердегіден 1,5 есе артық түсіп, 700 мың текше метр ағылпа полигонға шығарылған. Активизировались работы по очистке снега с городских улиц. Қала көшелерін қардан тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Қосымша 15 мердігер мекемемен 260 арнай техника тартылды. Қар тазалау жұмыстары қатаң бақылауда болады. Себебі су тасқынның алдын алуымыз керек. Қар ерсе су жинал.